Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев ата заңға енгізілетін түзетулер мен толықтырулар жөнінде республикалық референдум өткізу туралы жарлыққа қол қойғаны белгілі. Бүкіл халықты дауыс беру арқылы өтетін саяси науқан 5 маусымда өтеді. Ассалому алейкум қазақ елі, қайырлы кеш қымбатты көрермендер, сіздермен бірге қоғам және құндылық бағдарламасы жүргізуші мен Қайрат Қарабиев. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағымен таныстырып өтейін. Қасымова Қарлығаш Ақтанақызы. Шығыс Қазақстан облысы нөмір 2 мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы. Қарлығаш Ақтанына қош келдіңіз студиямызға. Сәлеметсіздер ме? Конституциялық реформа ел президентінің наурыз айындағы Қазақстан халқына жолдауында айтылған саяси реформалар бағдарламасын жүзеге асыру үшін қолға алынған маңызды шара. Осылай бастасақ. Конституцияға енгізілетін өзгерістер мен толықтыруларға конституциялық кеңес өз оң бағасын берді. Ел президенті суперпрезиденттік басқару үлгісінен президенттік республикаға түбегейлі көшуді ұсынады. Яғни бірқатар билік өкілеттігі қайта бөлу, парламенттің рөлін күшейтіп мәртебесін арттыру, елді басқару ісіне халықтың қатысу мүмкіндігін кеңейту, азаматтардың құқықтарын қорғау тәсілдерін жетілдіру қарастырылып отыр. Бәрекел Қарлығаш Ақтанақызы, яғни ел президенті суперпрезиденттік басқару үлгісінен президенттік республикаға көшуді түбегейлі ұсынып отыр екен. Енді осы Қазақстан Республикасының ата заңымызға енгізілетін өзгертулер мен толықтыруларға қысқаша тоқталып өтсеңіз, қандай баптарға, қандай тармақтар қосылды дегендей. Ата заңымыздың 43 бабына 3 тармақ қосылады. Онда Қазақстан Республикасының президенті өз өкілеттіліктерін жүзеге асыру кезінде ешқандай саяси партияда болмауға тиіс деп көрсетіледі. Сонымен қатар конституциялық соттың, жоғарғы соттың және де өзге соттардың төрағалары менен судьяларына, орталық сайлау комиссиясының жоғарғы аудиторлық палатаның төрағалары мен мүшелеріне, әскери қызметшілер, құқық қорғау органдарына және ұлттық қауіпсіздік органдарының қызметшілеріне де осындай тыйым салынады. Яғни ешқандай саяси партияда мүше болмау керек. Конституцияның 43 бабына 4 тармақ қосылады. Онда президенттің жақын туыстары, мемлекеттік саяси қызметшілердің квази мемлекеттік сектор субъектілері басшыларының қызметтерін атқаруға қақысы жоқ деп көрсетіледі. Сонымен қатар тұңғыш президенттің президент лауазымына қатарынан 2 көп сайлану мүмкіндік беретін бап, конституцияның 91 бабынан тұңғыш президент тәуелсіз Қазақстанның негізін салушы деген сөз алынып тасталады. Мәртебесі де алынып тасталады деген дейсіз ғой. Бәрекелді. Облыстар, республикалық маңызы бар қалалар мен Астана әкімдерінің құзыретке ие болу тәртібі де үлкен өзгерістерге ұшырайды екен. Иә, конституцияның 87 бабы 4 тармағының жаңа редакциясына сәйкес облыстардың республикалық маңызы бар және Астананың әкімдерін тиісінше сол облыс аумағында орналасқан мәслихаттар, депутаттарының немесе республикалық маңызы бар қалаларын және Астананың мәслихат депутаттарының келісімімен президент тағайындайды. Президент кем дегенде 2 кандидатура ұсынады. Дауыс беруге қатысқан мәслихат депутаттарының қай кандидатура көп дауыс береді, сол депутаттардың келісімін алған болып есептеледі. Бәрекелді. Бұл жерде президенттің өкілеттілігі азайып, мәслихаттың мәртебесі рөлі артып отыр ғой қала шақтарында. Иә. Сонымен қатар парламенттің рөлін күшейтіп, мәртебесін арттыру көзделген. Жоғарыда айтып өткендей, президент конституциялық соттың және жоғарғы сот кеңесінің төрағаларын
тағайындау үшін сенаттың келісімін алу керек. Сенаттағы президенттік квота қысқарады. Сенатқа 15 емес 10 депутат тағайындалады. Қазақстан халық ассамблеясының мәжілістегі квотасы алынып, ол сенатқа беріледі. Оның саны 9-дан 5-ке азаяды. Осыған орай енді мәжіліс депутаттарының саны 107-ден 98-ге азаяды. Республикалық бюджет жөнінде тоқталайық. Республикалық бюджетке парламенттік бақылау күшейеді. Республикалық бюджетті атқарылуын бақылау жөніндегі комитет жоғарғы аудиторлық палата болып қайта құрылады. Оның төрағасы жылына 2 рет мәжіліс депутаттарының алдында есеп береді. Сондай-ақ мәжіліс депутаттық корпусы аралас сайлау жүйесі бойынша қалыптасады. Және де мажоритарлық жүйе сайлаушыларының қалауы бойынша депутаттардың өкілеттігін тоқтатуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ конституциялық кеңестің орнына конституциялық сот құрылады. Қазақстандықтар өз бетінше конституциялық сотқа жүгіне алады. Онда конституциялық сот азаматтардың өтініші бойынша Қазақстан конституциядағы бекітілген құқықтары менен бостандық тарына тікелей қатысы бар нормативті құқықтық актілердің конституцияға сәйкестігін қарайды. Қарайтын болады. Сондай-ақ өлім жазасы туралы шешім түпкілікті түрде конституциядан конституциялық деңгейде алынып тасталады. Қалашақтан бұл бұрын кезде осы өлім жазасын алып тастау туралы нақты заң қолданылған жоқ болатын, шыққан жоқ, тек мораторий ғана жарияланған болатын. Енді осы конституциялық өзгерістерге байланысты өлім жазасында түпкілікті алып тасталу көзделіп отыр екен. Ешкімді енді бұрын соттың несімен үкіммен кейбір кездерде жағдайларда енді өте ауыр қылмыстар жасалған жағдайда сондай өлім жазасы тағайындалуы мүмкін болған осы қазіргі қолданыстағы конституцияда ендігі сондай соны алып тастау туралы ұсынылып отыр. Сондай-ақ енді жер мен жер астындағы байлық халыққа тиесі болады деп өзгерістер ұсынылып отыр. Еге, бұл енді өте жақсы керемет дүние, жалпы халықтың елдің игілігі байлығы дегенге келтіреді ел президенті. Ол ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев өзінің сөзінде де жаңа Қазақстан құрайық, қазақ елінің болашағы үшін осындай референдум өтіп, осындай түзетулер мен толықтыруларды нақты қарастырып, халық біріксе қатысса, жаңа Қазақстанды бірге құрайық деген осындай тұжырым жасаған. Қарлашақтан енді мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Енді амандық болса осы 5 маусым күні бүкіл халықтық референдумымыз өтпекші, Алла амандық берсе. Енді әрбір қоғам перзенті, мүшесі, азамат сол референдумға барып, сол жерде бір өзінің бір құқы бұзылатын болса, қандай шағым түсіре алады? Енді осының бір тәртібіне тоқталып өтсеңіз. Азаматтың егер құқы бұзылып жатса, қандай жағдайда, қалай болу керек? Референдумға қатысушы құқығын бұзылды деп есептейтін болса, бұл азамат мүмкін қоғамдық бірлестік бола ма, олар референдум комиссиясының мүшесі де референдум комиссиясына немесе Қазақстан Республикасының әкімшілік процестік кодексінің 162-ші бабына сәйкес сотқа талап қою бере алады. Енді егер тізімге қатысты болған жағдайда әрбір азамат өзі туралы деректерді тексеруге құқылы, өзі туралы сол тізімдегі. Құқы бар дейсіз ғой. Иә. Егер тізімге енгізілмесе, дұрыс енгізілмесе, немесе тізімнен шығарылып тасталса, сондай жағдайда ол референдум комиссиясына өтінішпенен жүгіне алады. Егер бақылаушылар тарапынан да қателіктер кетуі мүмкін бе? Соған да азамат өзінің құқығын білдіре алады ғой. Иә, соған келіспеген жағдайда онда енді тізімге қатысты болса, алдыменен референдум комиссиясына міндетті түрде жүгіну керек. Егер оларда ондай жағдайда оның өтінішін дереу қарайды сол жерде. Егер олар енді қанағаттандырмағай жатқан жағдайда, онда соның шешімін сол азаматқа кім соған жүгінді, сол кісіге, сол адамға беру керек. Сол жерде сол шешіммен келіспеген жағдайда ол сотқа жүгіне алады, талап қою арызыменен.
Ал егер де енді тізімге байланысты емес, басқа да референдум комиссиясының шешімдеріне, іс-әрекеттеріне немесе әрекетсіздігіне шағымы болса, келіспей жатса ондаймен, онда жоғарғы тұрған референдум комиссиясына немесе сотқа шағым жасалуы мүмкін. Оны өзі біледі, өз таңдауы бойынша. Немесе жоғары тұрған комиссияға жүгінуге болады, немесе тікелей сотқа да жүгінуге болады талап қою арқылы. Көп-көп рахмет. Енді ел президенті мынау супер президенттік басқару үлгісінен президенттік республика түгелі көшуді ұсынып отыр. Негізгі басты қағида осы. Мынау билік пен бұқараның арасында түсініспеушілік болмау керек, елдергесі аман болу керек, шекарамыз шегенделген бір бақуатты ел болу негізгі мақсатымыз. Мынау жердің астындағы үстіндегі де байлық халықтық болу керек. Осы референдумға әрбір адам қатысып, өзінің ойын пікірін білдірсе деген жақсы тілек айттыңыз. Ең бірінші Қарлығаш Ақтанақызы, мен сізге көп-көп рахмет айтам. Алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, қонақ болып, келелі ойларыңызбен бөлісіп, мынау референдумға қатысты, мынау заң саласының маманы ретінде, судья ретінде бір тамаша ойларыңызбен бөліскеніңізге көп-көп рахмет. Қадірлі көрермен, сіздермен бірге болған қоғам және қоғамдық бағдарламасы, тағы да айта кетейін, бізде қонақта болған Қасымова Қарлығаш Ақтанақызы, Шығыс Қазақстан облысы нөмір 2-ші мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы. Көп-көп рахмет сізге. Енді мынау 5 күнгі үлкен референдум елдің болашағы үшін, халықтың болашағы үшін өткелі отырған референдумымыз аман-есен өтсін. Бұқара мен биліктің арасында бір жақсылық болсын, елдерге аман болсын тілек айтқым келеді. Көп-көп рахмет. Жақсылықта жүздесейік, қадірлі ағайын.